Айырлы кеш. Жалпы неден бастарын білмей отырым. Менің есімім Азат. Ал бұл кісі менің жұбайым Гүлжан. Біздің отау құрғанымызға 10 жыл болды. Біздің 5 перзентіміз бар. 3-ші ұл, 2-ші қыз. Иә, біз әрине барлық жетімдерге көмек бере алмасымыз анық. Бірақ тым болмағанда тағы бір баланы қамқорлығымызға алуға жағдайымыз жетеді. Гүлжан, сен әлі ұйықтамағасың ба? Қараш мына балаларға, көздері қандай. Мен осылардың барлығын асырап алғым келеді. Болды, бүгінге жетер. Ұйықтайықшы, ертең сонда барамыз. Гүлжан, сен сенбісің бе? Абит, Дарина, тұрындар. Балам тұрдың ба? Аки велосипедін көресің бе? Балаларға дештеңке айтпадық. Мен енді құрсақ көтер алмайым. Әлде дәрігердің айтқанын есіңнен шығарып жібердің ба? Балаларға кейін түсіндіреміз. Ең алдымен осы мәселен шешіп алайықшы. Әлде сен қарсысың ба? Жоқ, бәрі дұрыс. Шығарып жібергені қалай? Солай. Пәтер ақының уақытында төлемеген. Оның үстіне басқа да ақшалар қарыз екен. Енді ол қайда қазір? Мені, сенің қатшың ұқсап тұрың ба? Бір, жоғал. Бар-бар жоғал. Ей! Ал, құжаттар жинап келдіңіздер? Иә, барлығын дайындап алып келдік. Қазір. Біз түніменен қарап, міне, осы қызды таңдадық. Иә, біздің тізімде тіркелген есім Аягөз,
жасы төртте. Енді қашан көреміз? Асықпаңыздар. Жеке құжаттарымен танысып алыңыздар. Одан кейін көріп үлгересіздер. Неге? Әлде бір мәселені туындап тұр ма? Жоқ, бәрі жақсы. Негізі аягөздің екі ағасы бар. Бірі онда, екіншісі он алтыда. Оның үстіне... Айта беріңіз. Олардың аналары іздеуге берілген. Бала асырап алу орган тарапынан іздеу жарияланып, оны ана құқынан айырылуы туралы шешім қабылдануы тиіс. Сіздердің жағдайларыңызды түсініп отырмын. Бірақ баланы міндетті түрде асырап алу шарт емес. Мүмкін қамқорлық қалу деп рәсімдесек қалай болады? Тимур, сен қайда болдың? Жұмыс істедім. Саған бұл жерден жалғыз кетуге болмайтынын білмейтін бе едің? Аслан мен аягөз болмағанда, мен бұл жерден әлдеқашан кетіп қалған болар едім. Екінші мәрте бұл жерден кетуші болма. Мен жағдайыма алаңдайтындай сыңай танытпа қойыңызшы. Азат. Азат. Енді не істейміз? Күлші. Олар үшеу ғой. Не болыпты? Бұл саған жалғыз ғана сәбиіміз ғой. Одан қала берді. Туған аналары бар екен. Есесіне біздің зәулім үйіміз бар. Құдайға шүкір, біз оларға көмектесе аламыз. Ғабит пен Даринаш, оларға не дейміз? Оларды уайымдамаш, бір амалды табармыз. Сонда не істемексің? Азат, меніңше бар ғой. Алма апайдың кеңесіне көшсек, заңда танасы болмасақ та, оларды қамқорлық қалсақ. Бір шаңырақтың астында біраз уақыт өмір сүрейік. Бір-бірімізді таныйық. Олар бізді, біз оларды. Сосын бар ғой, Азат. Егер сен қарсы болмасаң, тағы да барайықшы балалар үйіне. Өтінші. Әрине, егер сен қарсы болмасаң. Жарайды. Дұрыс айтасын. Осы күнге дейін қаншама қиындықты бірге шешіп келдік. Бұл жолы да шешем деп ойлаймын. Рахмет, Азат, рахмет. Рұқсат ма? Иә. Сәлеметсіздер ме, балалар? Танысып қояйық. Менің есімім Азат. Ал бұл кісі Гүлжан. Қалдарың қалай? Сендерді көргенімізге қуаныштымыз. Тимур, Аслан және аягөз. Қуаныштымыз. Тимур, бұл кісілер бүгіннен бастап сендерді өз қамқорлығына алмақшы. Сол себепті бүгіннен бастап сендер осы кісілердің үйлерінде тұрасындар. Ал, анашым ше, ол қашамызды алып кетуге келеді? Аслан, күнім менің. Біз сендердің аналарыңды барынша іздестіріп жатырмыз. Оған дейін осы керемет кісілердің үйінде бола тұрасындар. Сонымен, біз бір баланы асырап аламыз деп, үш баланы өз қамқорлығымызға алдық. Иә, өйткені ол балалар ағайынды болатын. Бұл қуанышты хабарды туған тосқандарға айттық. Ол кісілермен таныстыру үшін үйде үлкен дастархан жайдық.
бара қойсы. Кел. Тимур, жүр. Ал, балалар, мен сендерді өзіміздің әулетпен таныстырайын. Біздің әжеміз есімі Гүлшат. Және сөйле әпкеміз. Оның қасында отырған оның күйеуі есімі Асқар. Міне, осылай. Кішкене қысылып тұрғаным. Құрметті туыстар, бауырлар, мына балалар. Үлкені есімі Тимур. Аслан және Аягөз. Таныс болыңыздар. Ал, дайын болды. Қадеге. Бісміллә. Қане, алыңыздар. Тамаққа қараңыздар. Рахмет. Ал, алды. Алды. Мында қоя сал. Е, әрин. Күлжан. Ана бала тым үлкен ғой. Е, 16 ғой. Сен қорықпайсың ба? Неден? Наркоман болып шығасаң. Сәуле. Кешіріңіз. Аягөз су ішем дейді. Су беріңізші. Иә, иә, Тимур, қазір. Алла ғой. Аха, рахмет. Көрдің ба маған қалай қараған? Сәуле, болмайтын нәрселерді айта бермей, дастарханға баршы. Ертең. Өз балдарымды жаман жолға салып жүрсе, таң қалма. Қойшы қайдағы наркоман. Ғабит бізді жақтырмай қалған сияқты, е? Өз білсін. Ол бізге маңызды емес. Біз өз анамызды тауып, тез арада бұл үйден кетуіміз керек. Анамызды ешкім көрмедік дейді. Ол да бізді іздеп жүрген жоқ сияқты ғой. Сонда да. Бұл үйден ұзақ қалуға болмайды. Неге? Маған ол кісілер ұнап қалды. Бізге жақсы қарайтын сияқты ғой. Жақсы қарасақ айтайын, біздің өз анамыз бар. Оқтың ба? Оқтым, бірақ Аягөз қалай кетеміз. Бірінші анамыз тауып алайық. Одан соң ол өзі алып кетеді Аягөзді. Заттарын жайғастыра ғой. Азат, тұрш, Акося, шоқ. Тұрш.
Акося! Ақылды менің ақылдым. Қане, тағы да бір қасық. Бір қасық жүйші. Бұл жемейді бұл. Жарайды. Аслан, бұл үйге қатты бауыр баспа. Бәрібір біз бұл үйде ұзақ тұрмаймыз. Өзі намыз тапсақ, бұл үйден кетеміз. Ұқтың ба? Таға жейсін ба? Бір қасық жүйші. Бұл жемейді бұл. Келіндер. Қайырлы таң, балалар. Отырыңдар. Келіндер, балалар. Әке, сіз неге маған азында келмедіңіз? Әдетші күнде мені өзіңіз кендіретін едіңіз ғой? Қызым, сен де енді үлкен қыз болдың. Өзің киінуің керек. Әке, сонымен сіз маған велосипед әперетін болдыңыз ба? Қазір емес, Ғабитжан. Енді қашан? Ғабитжан, кейін сөйлесейікші, жарай ма? Әде, тамақтан алдым. Балалар, ялмай, қысылмай тамақтарын ішіңдер, е? Тағдан ішің болы ма? Әрине, әрине. Тимур, сен тамақ жемедің ғой. Жесеш? Пәбетім жоқ. Бара берсің болы ма? Е, әрине. Аслан, қанша тамақ, қанша нан жегін келсе де жей бер. Тек қана асықпай жей, е? Келісіңіздер. Қызым, шай ішесің бе? Жоқ. Бұл балаларды тек қана туған туысқандарымыз ғана емес, өзіміздің балдарымыз да дұрыс қабылдай алмады. Әсіресе қызымыз Дарина. Ақылым сол. Шашымды дұрыстайық. Немекі, месеме, ойнамай. Дарина. Дарина, қызым, мұның не? Мен олымен бірге ойнамаймын. Қызым, ол әлі кішкентай ғой. Бірге ойнаңдар. Енді бізден көр олар сіздерге маңыздырақ болып кеткен бе? Сіз енді бізді жақсы көрмейсіз бе сонда? Дарина, сен не деп тұрсың? Ол қандай сұрақ тағыды? Әрине жақсы көрем қызым. Онда неге алып келдіңіздер бұларды? Маған ұнамайды олар. Дарина! Тимур, қайда барышыз? Серуендеуге барам.
Бола ма? Қайда сөрін демекшісін? Аумақты көрім келеді. Айналамен танысып дегендей. Жарайды. Тек 2 сағатты кешікпей үйге орал. Жарай ма? Аслан? Мен сізге көмектесем бола ма? Сен ойнағын келмей ма? Жоқ, мен аспасшы болым келет. Сіз маған үйретесіз ба? Әрине. Мен мантын түйіп отырам, ал сен қарап отыр, жарай ма? Қазір. Демек сен әлемге әйгілі аспасшы болуды армандайым де, е? Мен ер жеткенде өте жақсы аспасшы болам. Сөйтіп, барлық балаларға тамақ жасап берем. Аслан, бер келші. Неге сен аспасшы болғың келеді? Мен аспасшы болсам, ешқандай бала аш қалмас еді. Бір алма жесем бола ма? Әрине, ала қой. Міне, мына жағын қысамыз, сосын мына жағын қаттырақ мылай басамыз. Бұлар екі, маған екі! Алып кел, бұл менің ойыншығым! Алып кел деп! Құлтарт менің ойыншығым. Балар, не істеп жатсыңдар? Қой, бұл не сұмдық? Не оқ жатыр мұнда? Менің ойыншығым қол, бұл тез кетсін үйден. Ғабет? Ол маған алып берді ғой анаш, менің ойыншығым ол. Ол сенің анаң емес, менің анам, менің. Бұл ойыншықтар да менікі, түсіндің ба? Ғабет! Мұның не балам? Барда кешірім сұрау одан. Сұрамайым. Онда бөлмеңе бар. Рұқсатсыз ол жақтан шықпайсын, түсіндің ба? Әке телефонды. Бұл менің телефон. Әке телефонды! Көсе. Аслан? Сен неге жылап отырсың? Сен біздің анамыз таптың ба? Таппадым. Бірақ пәтер несін айттым. Егер анам келсе, хабарласыңыз деп. Тимур, қалай өлесің? Анамыз бізді алып кете ме? Алып кетеді. Анам есіп бе? Ал ана деген өз балаларын жек көре алмайды. Ал мұна күсілер? Олардың өз балалары бар. Бар, беті қолын жоқ көл. Гүлжан? Гүлжан? Ау? Мен сағатын көрмедім бе? Бөлмеде шығар? Жоқ, о жақты көрдім жоқ. А, онда білмедім. Мүмкін машинада шығар? Тимур, қайда бара жатсың? Серуенде кетіп барам, достармен. Қандай достар? Кәдімгі сыныптастар. Бүгін кездесіп қыдырамыз деп келіскенбіз. Дәл қазір ма? Иә, дәл қазір. Баруға рұқсат па? Иә, рұқсат.
Сол кезде менде Тимурға деген күдік пайда болды. Оның қайда баратынын білгім келді. Менің анам келмеді ме? Жоқ, келген жоқ. Және келмейді де, қайта-қайта сумаң деп күлі бермейді болса, не? Қойдыңызшы. Міне, мына сағатты алыңыз. Егер анам келсе, хабарласыңызшы. Өтінем. Маған сенің сағатың не керегі бар? Айтым болса, жоқ. Жоқ. Тоқтаңыз. Анашым! Ой, ой, ұқпайсың ба, мен саған анаң жоқ дедің ғой. Сені. Е, тиме балаға. Тұр, Тимур. Е, сен кімсің тағы? Әкесімін. Анашым. Е, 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 қайда, е. Сен осында болдың ба? Жоқ. Мен қазір келдім. Аслан мен Айгүз қайда? Мен мұнда күнде келдім ғой. Неге шықпадыңыз? Мен... Бұл мен емес. Бұл өмір сондай. Сіз бізді алып кетемін деп ойладыңыз ба? Әрине. Әрине алып кетем, Тимур. Мен сендерді алып кетем. Тек әлгі соттағыларды білесің ғой. Алып кетем. Сіз бізді алып кетемін деп өте бергенсіз. Келмеген себебім. Те оны бәрібір түсінбейсің. Түсіндір. Тимур. Мен сендерді алып кетем. Шынайды. Бұрынбыз қалай өмір сүрсек, дәл сондай өмір сүретін боламыз. Тек маған шамалы уақыт беріш. Жарай ма? Біз сені күнде күттік қой. Бірақ сен келмедің. Неге мені кінәлай бересің? Оған кінәлі сендердің әкелерің қой. Сол ғой бізді тастап кеткен. Біз оған керек емес болып қалдық қой, Тимур. Неге мені кінәлай бересіңдер? Тимур. Сенің сөздерің. Мен сендерді алып кетсем. Мөлдір көздерің. Қол жетпес арманыма менің айналған. Кеттің бе алыс, қалдым мен жалғыз. Қол бұлғап қала бердің сен алыстан. Сенің сөздерің, мөлдір көздерің. Алло? Я мен Гүлжан.
Жоқ, мен қамқорлығындағы анасымын. Иә, Тимур Умаров. Жоқ, ол үйде жоқ. Мектепте. А? Шымен айтып тұрсыз ба? Түсінікті. Иә, айналсам. Сау болыңыз. Тимур бүгін мектепке бармапты. Тіпті кеше де бармаған. Мектеп директор хабарласып айтты. Сосын мектепке келуіміз сұрады. Мұндай жағдай болады деп ескертпеген еді ғой. Балалар үй басшысы. Азат, біз осы дұрыс нәрсе жасап жатырмыз ба? Қалай ойлайсың? Ғабит пен Дарина күннен күнге маған суып барады. Азат, білесің ба? Дарина маған бұдан да өлгенім артық деген сөздер айтты. Бәрі қиын болып кетті. Жан, неге сонша мұңаясың? Бәрі жақсы болады. Мұндай болып тұрады ғой. Ойымдама. Бәрі орнына келді. Бәрі қарсы болып кетті. Анам айтады. Балаларды үйлеріне апарып тастаңдар дейді. Ал Сәуле ше. Бұндай нәрселерді өле өрмеш. Әркімнің өзінің ойы бар. Біздің өз ойымыз. Бұл біздің өмір ғой. Өз өмірімізге өзіміз ие болайық. Ал Тимурға келер болсақ, мен онымен ертең жақсылап өзім сөйлесем. Жарай ма? Білмеймін осы. Басым қатып кетті. Біз не істерімізді білмей жүрдік. Аягөз әлі тым кішкентай. Ал Аслан болса, баяғы әдетіне салып, ас бөлмеден нан ұрлап жүрді. Ал Тимур өткен жағдайдан кейін ешкіммен сөйлеспей, бөлмесінен шықпай қойды. Осының бәріне біз кінәліміз бе екен? Мүмкін балаларға мүлден тиіспей-ақ қойғанымыз дұрыс па екен деп ойладық. Содан кейін біз балалар үйіне бардық. Енді сіздер балаларды ресми түрде заңдастырып, аттарыңызға жазуларыңызға болады. Ал туған аналары ше? Иә, ол жақ қалай болады? Ол кісі өз балаларынан бас тартты. Аслан, міне мұны сенікі. Енді біз досымыз ғой, иә? А, иә? Экраннан құрастырып жүрдік. Экраннан іздік. А, бір күні Азатқа маңызды бір нәрсе айту үшін қоңырау шалдым. Тыныштық па? Қазір барам.
Тыныштық па? Азат. Қазір. Аягөз. Келі ғой. Анасын. Аягөз тағайчы. Анасын. Жаным. Тимур? Тимур? Кешіріңізші мені. Міне, мынау сіздің сағатыңыз. Егер менен бас тартам десеңіздер, мен бәрін де түсінем. Бірақ Аслан мен Аягөзден бас тартпаңыздаршы. Сіздерден өтінем. Тимур, сен не деп тұрсың? Біз сенен ешқашан бас тартпаймыз. Сен бізге көмектессең, алынбайтын қамал жоқ қой. Біз сені жақсы көреміз, Тимур. Енді әйел адамы сондай ғой. Ал, құрметті ханымдар мен мырзалар. Бүгіннен бастап сендер біздің заңды түрде балаларымыз болыңдар. Міне. Ал, ендеше осындай қуанышты сәтті естелікке сүйреткізсек, ә? Барлығымыз білеміз. Құрметті ата-аналар, дана қазақ, жетім көрсең жебей жүр деген нақыл сөзді құрбекер айтпаған ғой. Сол себепті бала асырау ұлды мүлдем қорықпаңыздар. Әрине, басында бір кішігірім қиындықтар туындайды, бірақ соңы үлкен бақыт алып келетін сөзсіз.